Елімізде құжатсыз жүрген 504 азамат анықталды. Ішкі істер министрлігі жүргізіп жатқан арнайы акцияның әзіргі нәтижесі осындай. Іс-шара жыл соңына дейін жалғасады. Мамандар жеке басын куәландыруды қажет ететін тұлғалар саны артуы мүмкін дейді. Оған не себеп? Армысыздар, эфирде заң мен тәртіп және мен Мерей Мұратханқызы. Ішкі істер министрлігі ұйымдастырған құжаттандыру науқаны шілдеде басталды. Көші-қон полициясы бүгінге дейін 500-ден астам адамға жеке басын куәландыратын құжат рәсімдеуге көмектесті. Олардың қатарында азаматтығы жоқ тұлғалар да бар. Осы акцияның аясында бүгінгі таңда 500-ден үстінде адам анықталды. Олардың 251-і бүгінгі күні Қазақстан азаматы екені анықталып, олар Қазақстан азаматының құжатымен құжаттандырылды. Қалған жаңағы 28-і азаматтығы жоқ азаматтың құжатымен құжатталды. Ал қалғандары мен бүгінгі күнде соның азаматтығын анықтау бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұл үшін Ішкі істер министрлігінің арнайы өкілі еліміздің оңтүстік, солтүстік аймақтарына барды. Енді Алматы облысына аттанады. Мамандары құжатсыз жүргендердің басым бөлігі осы өңірлерден анықталғанын жеткізді. Бір ғана Шымкент қаласынан 67 куәлік рәсімделді. Құжатсыз жүрген азаматтардың саны арта түсуі мүмкін. Көбіне бұл санатқа тұрғылықты жері жоқ, шалғай елді мекендерде немесе шаруа қожалықтарында тұрып еңбек етіп жатқандар кіреді. Денсаулығына байланысты құжат рәсімдеуге өз бетінше жүгіне алмайтындар да көп екен. Тіпті ресми құжатты қажет етпейтін азаматтар да табылды. Ақтөбе облысының көші-қон қызметіне жеке құжатсыз жүрген 60 азамат өтінішпен жүгінді. Сонымен қатар акция барысында полиция қызметкерлері жеке құжатсыз жүрген 29 азаматты анықтады. Аталған азаматтардың ішінде 41 тұлғаның құқықтық мәртебесі анықталып, құжаттары рәсімделді. Мысалы, осы акция аясында Ақтөбе облысы Мартук ауданының тұрғындары, яғни анасы мен қызының ешқандай құжатсыз тұрып жатқандары анықталды. Қазіргі таңда полиция қызметкерлері аталған азаматтарға Қазақстан Республикасының азаматтығының жеке куәліктері берілді. Қазіргі таңда 13 азаматтың құқықтық мәртебесі анықтау бойынша материалдар қаралуда. Тізімге алынған азаматтардың басым көпшілігі Кеңес одағының құжаттарымен жүргендер. Әрине, анықталған тұлғалар бойынша бірқатар тексеру жүргізіледі. Ресми құжатты қасақана рәсімдемегендерге айыппұл салынады. Зачастую в данную категорию подпадают лица. Құжат рәсімдемей жүре беретіндер көп. Бұған құқықтық сауатсыздық та себеп. Бүгінде Қарағанды облысында 127 адамда жеке куәлігі болмай шықты. Оның 100-і Қазақстан азаматтары. 27-сінің азаматтығы жоқ. Айналаңызда құжатсыз жүрген азаматтар болса, жергілікті көші-қон қызметіне жүгініңіз. Біздің мамандар сіздерге міндетті түрде көмектеседі. Құжатыңызды рәсімдеп береміз. Акция жыл соңына дейін жалғасады. Бұған дейін құжаттандыру науқаны 2020-2022 жылдары жүргізілді. Сол тұста анықталған 8000-дай адамның 6000-ына Қазақстан азаматының куәлігі берілді. 2300-ден астам тұрғын азаматтығы жоқ тұлға ретінде тіркелді. Олар осы құжат бойынша ел ішінде 5 жылға дейін емін-еркін жүріп тұруға құқылы. Бұл уақыт өткен соң құжат мерзімін создыруы тиіс. Заң мен тәртіп бәріне ортақ екенін ұмытпайық.